тұрғын үй тақырыбын одан әрі жылжымайтын мүлік агенттігінің директор еламан кеңесбековпен жалғастырсақ ол дәл ғазір бізбен тікелей байланысқа шықты еламан қайратылы қайырлы таң қайырлы таң айтыңызшы әйелдерге арналған ипотека деп отырмыз осы ипотека туралы сіздің ойыңызды білсек дейміз оған қол жеткізу үшін нәзік жандылардың бір айлық табысы 200 мүн тенге көлемінде болу тиіс екен бұл сіздің ойыңызша қаншалықты қол жетімді. себебі мұндай жалақыны әйел көп еркектердің өзі таппайтыны белгілі ғой қазіргі қоғамда иә шыныменде қазіргі таңда әйелдердің жалақысы екі жүз мың теңгеден аспайтыны белгілі бірақ жаңағы әйелдердің ипотекасы көбінесе сұлтан мен алматыдан басқа региондарға және де басқа да кішігірім қалаларға арналған деп есептеледі және де көптеген процент-процент бойынша сұлтан мен алматы қаласына жаңағы жиырма пайыздық мөлшерлеме ғана беріледі қалған басқа региондарға басқа қалаларға 15 бес негізі беріледі сол үшін олардың жалақылары екі жүз мың аспайды сондықтан он процент беріледі негізгі бағдарлама ол жалғызбасты аналар мен жа айтып айт өткендей жылострой сбербанктің салымдарының алпыс пайызын құраса және қалғандары осы программамен алуға болады тағы да айтыңызшы бұл бағдарлама қашан жүзеге аспақ біздің елімізде қашаннан басталады ә, ол жаңағы бірінші 90-дан бастап құжаттар дайындалып қазіргі таңда төрт мыңға жуық әйелдердің осы бағдарламамен ипотека алуға жағдайлары бар екінші және 90 тоқсыннан бастап уже ә, белімен әске айын аспақ. яғни түсінігіміз бойынша тек нұр сұлтан мен Аст алматы қалаларынан бөлек аймақтарға көбірек таралады иә бұл бағдарлама ипотека әйелдере yeah, ал, алматы, алматы мен сұлтан қалаларына жиырма пайызға жуық мөлшерлемемен ипотека беріледі Үхи. енді Елама мырза мынаны айтыңызшы бес 25 деп жатамыз де? бұл жаңа тұрғын үй бағдарламасы деп қазір халық арасында тарап жатыр дегенмен де біздің білуімізше бұл нұрлы жер бағдарламасының бұған дейін де халыққа таратқан ақпаратының ішіндегі талаптары болған еді ол қарапайым халыққа шын қол жетімді бола ма қалай ойлайсыз із сарапшы осыны біздің әкімшілікке тапсырылған ә, өзінің ә, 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 бар әр адамдардың оған жаңағы бірінші екінші сараптағы мүгедектер көпбаслы ата аналар және де жаңеғы госпрограмма этот государственный жұмыскерлер және деамбарлғы саналады және де жеті жиырма жиырма бес пен нұрлы жердің екеуіні қосылып қайта жаңартылған нұсқасы болып десе де болады ә, жәнегі осы бес жиырма жиырма бойынша тек қана жылстрой сбербанктің ә, салушылары ғана ала алады және де екіншіден ол ә, ә, ә әкімшілікте өзінің ә, ә, списогі болады соған байланысты бес жиырма жиырма бес іске асырылады бес жиырма жиырма бес бағдарламасы қазіргі таңда жұмыс жасап жатыр ма қазіргі таңда жұмыс жасап жатыр бірақ толыққанды емес сондықтан СМИ-дің арқасында. Әлі де ақпараттандыру керек, е? Әлі де ақпараттандыру керек негізі. 7-25 толыққанды жұмыс сесі Сонықтан Сондықтан жылы сторез банк жетте қалмасы үшін 5-25-ті қайта жаңарту арқылы жүзегі асымақ. Құхы. рахмет еламан мырза сөзіңіз аузыңызда жоғарыда айттыңыз әйелдерге арналған ипотека көп жағдайда аймақтарға өңірлерге бағытталған деп осы аймақтардағы тұрғын үй нарығын жаңа тілшілеріміздің сюжетінен де көрдік алматыдағы және тараздағы тұрғын үйлердің баспананың бағасын көрдік енді бізге біздің тұрып жатқан елордадағы жағдайды баяндасаңыз бүгінде бас шаһарда баспана бағасы қалай құбылып тұр болжам қандай көтеріле ма баға жоқ әлде түседі ме тұрғындарға көрермендерге жалпы осы турасында толығырақ айтып берсеңіз алдыңғы жылдарғы ақпараттарға сүйенетін болсақ әр жылдың үшінші төртінші тоқсанында баға негізі көтерілмек сондықтан иә осы жылы осы нұр қаласында бес сегіз пайыздың мөлшемінде бағалар көтеріліватыр және де екі мың жиырмада әлі о үш бес пайызға қайдан төмендемек сондықтан негізгі программалар бойынша жеті жиырма жиырма нұрлы жер ә, және де орда, орда хит және баспана хит ә, сияқты бағдарламалардың ба, арқасында ә, тұрғын үйдің ә, жң бағалары әлдеқайда өсі жатыр бес сегіз пайыздың арасында қайтадан бір қалыпқа келуі я болмаса бағаның төмендеуі қашан күтіледі ол екі мың жиырмасының ә, бірінші тоқсанында күтілмек ә, ал бағалардың өсуі үшінші төртінші тоқсанда әр жылдың соңында байқалып отыр ақпараттарға сүйенетін болсақ Құрғы. рахмет көп еламан кеңесбеков бүгін біздің студиямызда қонақта болып өзінің тұшымды сұхбатымен саралы жауаптарымен бөліскен еді жылжымайтын мүлік агенттігінің директоры еламан кеңесбеков көп рахмет сізге